Жаңақорған ауданында бақытты шаңырақ және бала тәрбиесі тақырыбында семинар-тренинг болды. Отбасы құндылығын дәріптеген шарадан жас отбасылар қажетті мағлұмат үлкен тағылым алды. Қазақ халқы қашанда бала тәрбиесіне ерекше мән берген. Сәби дүние есігін ашқаннан бастап оның өсіп қалыптасуына, ақыл-ойының жетілуіне айрықша көңіл бөліп, ертеңіне үкілі үміт артқан. Семинар-тренингке ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуы жолында елеулі еңбек етіп жүрген мәслихат депутаттары, аймақтың білікті психологы Сымбат Әбдірахманова қатысты. Шарада жас жанұяларға үлкен әулеттердің өнегелі жолы, тағылымды болмысы таныстырылды. Ғұмыр мен еңбек жолында табысты тұлғалар өмірлік тәжірибесімен отбасы құндылықтарын құрметтеудің тиімділігімен бөлісті. Әсіресе жиналғандар психологтың ұтымды кеңестерін жадына тоқып, өздеріне айтарлықтай оң мотивация алды. Жаңа құрған жастарының ұйымдастыруымен өтіп отыр. Шындығында бұл осы қазір кезеңде бізге өте ауадай қажет нәрсе. Біз енді бұдан бірнеше жыл бұрын тәрбие алғанбыз. Ал қазір енді қоғам да өзгеріп жатыр, тыныс тіршілік те өзгеріп жатыр, жастар да өзгеріп жатыр. Сондықтан бұрынғы тәрбиемізбен қоса қабат қазір мына білімі тұрғыда, педагогикалық тұрғыда бала тәрбиесіне, отбасы тәрбиесіне қатты мән беру керек екендігін соны түсіндік. Әрине ол енді біздің ата-бабаларымыздан келе жатқан ұлттық салт-дәстүрлеріміз еш уақытта өзінің құндылығын жоймайды. Бүгінгі отбасы құндылығы бала тәрбиесіне байланысты үлкен келелі әңгімелер айтылды, қонақтар шақырылды. Облыстан келді кісілер, солардың бәрінің өмірлі тәжірибесін, әңгімелерін, ұсыныстарын естік. Педагогика жөнінде, имандылық жөнінде, отбасындағы алдында жауапкершілік туралы әңгімелер көп қозғалды. Мына бүгінгі біздің жастардың ұйымдастырып отқан, жаңа құрған жастардың ұйымдастырып отқан бір көптеген шаралардың бір тармағы болғаны, әлде тағы да басқа да көптеген іс-шаралар жүргізеді деген үміттеміз.